жаңа маусым, жаңа кавер шоу. Сендайсың, сондайсың, аңшайымсың, аңсап жүрім салла. Ағытша көлегенен өтемелерім. Сөйлегендің өз ән ғой. Аманы көкарелі ошалалар. Сен сүйі тұғын жан заман ұмыр. Керемет кавер болды. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш, аш. Музыкалық интеллигент тап құдың. Бар мекенсің жоқ. Әр жерде хабар арнасында кавер шоу. Қазақ, қазақ, қазақ. Мәкемен ерекемен бірге өте қазақ. Шапалақ дұғы. Assalamu alaikum, hurmet dostlar. Xabar arnası, Kazakh Times bağlaması. Әдеттегідей оның жүргізушілері Орал Ғазин Марат, Мырзабек Еркебұлан және әуенмен сүйемел дейтін Джей Бэнд. Енді шығарсаңыздар, Қазақ Таймс бағдарламасында өзі әдемі, көзі әдемі Еркеш Хасен. Фантазиясы мынаған ғана жеткен Еркеш Хасен. Қошеттеріңіз. Кәне Еркеш Хасеннің біздің өзіміздің ең сүйіп тыңдайтын әніміз кәне. Көзің әдемі, сөзің әдемі. Жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі. Анамнан кейін өзің әдемі. Еркелеп күлген кезің әдемі. Анамнан кейін өзің әдемі. Папамнан кейін өзім әдемі. Керемет, керемет. Керемет сүйетін әніміз дедік қой. Енді біздің жек көретін әнімізді айтсын. Давай, кеттік. Айт. Оғайсы. Айтай. Айт. Жек көретін ән? Мхм. Е? Мә, оғайсы. Айтай. Жек көретін ән? Белые розы тек. Ауызыма түскен бірінші ән болды, ренжіп болды. Жоқ, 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 оның бірдеңгесі бар. Айсы бәріне неге? Күшті ән ғой? Жоқ, күшті ән, просто бізде балалардың арасында прикол болды. Қандай прикол? Ана, біреудің приколы өтпей қалады ғой, сосын бастаймыз. Белые розы, отбивка ғой. Болды онда, бүгіннен бастап прикол өтпей қалса болды. Белые розы, Жоқ, бұны бір прикол айтшы. Так. Белые розы тер. Так. Прикол айта алмаймын ғой маған мен. Мен серьезный жігітпін ғой. Қай жерің? Белые розы тер. Аға, өйтіп қинамай ақ қойыңыздаршы, кіре сала. Прикол. Кім сені қинап отыр? Прикол айта алмаймын просто. Жай ғана сұрақ қойдық. Кім сені қинап отыр? Сіздерге ән айтшы десе қалай болады? Ал ән айтшы. Белые розы тер. Пожалуйста. Пожалуйста. Біз ондай кідірмейміз. Жасыл диванды айтайын да. Жасыл диванға жасыл пиджакпен келген. Дайындалып көрмеген қандай. Бұл ешкім істемеген шығар маған дейін. Қалай? Жасыл костюм киіп жасыл диванға отырып. Белые розы тер еткен белаға. Ендеше Еркештің жасыл костюмімен жасыл диванға. Жабдықтарыңызбен кеттік. Так, неужели өзім отырым? Жаңа ғана біз жек көретін ән деп қайсын айтады деп лақтыраса едік, ойына келгенін айтты негізі. Ойлап қалмасын, иә? Конечно, просто аузыма бірінші түскен ән ғой. Ол ән
өте керемет, жақсы хит болған ән Марат екеумізге. Ал Еркеш Хасенге ол Беспантов ән екен. Ойлап қалмасын? Ойлап қалмаңыздар. Соны ол тек қана әр адам өзінің жеке пікіріне, иә, құқылы, иә. Никак ақтай алмаймын ғой бұл жерде. Болды ғой. Қошеметерңіз. Яғни бұған дейін Еркеш біздің бағдарламаға топтардың құрамында келген, немесе жай ғана ән айтып кеткен болатын, иә. Сериалға түскен кезде сериалдың құрамымен келдік. Өзім. Иә. Өзім сериалында түскен болатын хабар арнасында, достар. Еркеш актер болғаннан кейін жабылып қалды ол сериал. Оған дейін нормально келе жатқан. Ол да бір сынақ шығар. Иә. Белые розы терпят белого. Что? О, сен вас так вытем сразу. Сені қазір, қазіргі таңда көптеген сұхбаттарға, интервьюға шақырып жатыр. Барып жүрсің бе өзің? Мен аға көбісіне бармаймын. Аха. Өйткені андай болады ғой, барлық жерге барып андай дәмін қашып кетеді ғой. Сосын қызықтаймын секілді мықты-мықты бағдарламаларға келейін деп. Қалай жалпы? Бәдем бастады. Белый розы бастады. Андай болып отыр. Ай-бай-бай. Еркеш, чай-чай-чай-чай. Ай-бай-бай. Қатты кіріп атса, ай-бай-бай. Чай-чай-чай. Ішінде тұрған біреуді суырып алып па? Иә. Ой! Белый розы тербеткен миялаңа. Иә, айта кететін нәрсе, енді әр адам қиялдайды ғой. Әдетте белгілі бір журналистке интервью беріп жатқанын елестетеді ғой. Иә. Кейбір адамдар жаңағы Дудьке беріп жатқан, кейбіреулер Познерге. Жалпы біздің елімізде интервью алушылар көп. Иә, сен мысалы кімге интервью беруді армандап едің жалпы? Арман деп өйтіп айтпай қояйын енді, бірақ мақсат болды да. Мақсат кімге? Иә, кез келген енді әншілердің қазір андай ғой. Енді білмеймін, менің ойымша мысалы қызықтаймысқа келсе, ол демек трендте жүрген әнші деп белгі, енді халық арасында солай сияқты. Бәрекелді, біздің қызықтаймыз бағдарламасы өте ерекше бағдарлама екенін білесің. Яғни біздің бағдарламаға келіп, барлық бағдарламаға барып шыққандай боласың да? Ол да, вообще күшті. Бастысы сұрақтары қойылады, сол сұрақтарға жауап беруің керек. Аха. Мысалы, Ерекең, сіз кімге интервью беруді армандаған едіңіз? Мен бірақ қана арманым бар, Марат Оралғазинға интервью беруді армандадым. Болды, одан маған артық. Екеулерің жылап отырсаңыздар бір біріңізге қарап. Белые розы. Маған бәрі, мен айта беремін, өтпесе де айта. Иә, айта бер. Міне, міне, керемет. Осы, осы керек сізге. Сама ирония теуіп тұр ғой потолокқа дейді. Иә, иә. Так, кеттік. Мінекей. Бес. Бес. Жаңа қарым қатынастарға ашықсың деп айта аламыз ба? Жоқ. Анара Батырхан сұрап жатыр, жаңа қарым-қатынастарға ашықсың ба? Жоқ, ашық емеспін. Үйлендім, Құдайға шүкір, қызым бар, тұңғышым бар, ешқандай қарым-қатынас керек емес. Қазіргі таңда әншілердің арасында да екінші әйел алу деген сондай тема қатты өріп жатыр да. Оған қалай қарайсың? Өткенде бір оңтүстікте екі әйел бірден алған бар екен. Иә. Білмеймін, мен енді бір әйелді қарық қылып алайық. Қарық қылып алғанда енді бір әйелді бақытты қылып, соны бір аманат қылып алғаннан кейін, соны бір күшті өмір, жақсы бақытты өмір сыйласаң, сол болады ғой негізі оның. Ондай ашкөз адам емеспін мен. Жоқ, түбінде ба ой бар, иә? Жоқ, ой жоқ. Ә, соны нақтырақ айтып ал. Уллахи биллахи, ой жоқ. Давай, тек камераларды өшіріп тастайық, ешкім көрмейді, жұбайын көрмейді, нақтысын айта бер. Жоқ, жоқ аға. Жұбайым залда отыр ғой десең. Молодец. Керемет. Кел, молодец. Былай ұстай деген, иә. Молодец, кел, не, молодец. Сонымен келесі сұрақ, кеттік ары қарай. Үш. Үш. Әрбір парақ бетінде неше түрлі образда, неше түрлі мінезде, неше түрлі қатты өзгергенсің. Айта ма саған адамдар қатты өзгергеніңді? Мен вообще өзгермеймін ғой. Мен андай түрім бар, әлі күнге дейін айгөлек болып қалған ғой. Мен де андай болған ғой, білесіз ба мен? Мен роддомға барғанмын ғой, өзімше кәдімгі отағасы болып, папа болдым деп пакет тамақ алып, өзімше бүйтіп халатты киіп роддомға кіріп баратсам, настроймен шыққанмын ғой кәдімгідей. Мен әкем бүгіннен бастап өзгеремін, бітті, короче серьезный боламын деп кіріп едім, техничка апай атып шықты, балам не істеп жүрсің, мамаң босанып жатыр ма дейді. Сол жерден апа бүкіл жылайынды қайтарды ғой. Сенбейді, не істеймін, түрім сол баяғы. Бәрекелді, мінекей, баяғы біздің өзгермеген сол күйі Еркеш болып жүр. Қане, қошеметтеріңізге. Еркешті сонау айгөлектен танитындар бар ма?
O kızda Kaliforniya sadik ki var otkan koyundu. Belirli rozi terbetken bir alanı. Gele sırak kettik sonmen. Sonmen? Bir. Bir. Siz kimsiz jalpı? Мен қалайша сіздің әлгі суреттегі адам екеніне сенуім керек. А? Мен кәдімгі адаммын ғой қарапайым. Тек телевизорға шығып ән айтып, солай бір Құдайдың бір берген талантымен ерекшеленіп жүргеніміз болмаса, былайша сол бізде сол сіздер жеген тамақ жеп, сіздер ішкен суды ішіп жүрген адамбыз ғой. Лобстер жегенсің бе? Лобстер жемеген. Онда не жазылып отырсың яқты? Жалғастырамыз. Келесі кеттік. 2. Өзіңізді бір киде Bir özünüzde ***'ın da geçirdin mi? Yok, esip demeyim mi? Esip demeyim mi? Adekuat ne adam mı? Niye mağınlarım etmez oğlan halk etsin? Esip demeyim. O sorak koyan ben emez. Esip demeyim, ağa. Dürüst. Bizde hiç kim esip demeydi. 4, 7, 6 kaldı. 6. Ялып тұрсам да сұрайын, үш киімнің бағасы қанша тұрады? Мен білмеймін, мен... Ең маңызды сұрақ әлемдегі. Мен үш киімді де, шылығымды да өзім алмайым, келіншегім алып қояды. Базарға неге бармаймын? Үш киім кимейміз. Өз алып қояды, новый алып келдім дейді, мәз болып киіп аласың, басасың ғой. Уже беріп қойғасың ба тізгінді? Ол жақтың тізгінін беруге болады ғой Сонымен тағы бір сұрақ кеттік. Қайрат Нұртаспен доссыз ба? Дейді Динара Сатчан. Доссыз ба? Дос емеспін. Дос емеспін мен андай. Көрген кезде енді амандасам. Болды сол. Мен негізі өзімнен үлкен ағаларыммен әңгімем қатты жараса бермейді. Андай болады ғой енді. Кейбір жігіттер наоборот сол ағалармен сөйлесіп, солардың қасында жүріп, сөйтіп кісі келетін да. Мен керісінше өзімнің достарым бар. Бізбен әңгімең жараспаймыз онда сен? Жоқ, енді жарасқанда мен сіздермен дос емеспін ғой, мен сіздің інілеріңізбін ғой. Көрген кезде амандасам. Ағалармен әңгімем жараспайды деп отырсың. Жоқ, енді өйтіп ондай мен керек емес маған. Жоқ, кішкентай болып андай болады, үлкендердің ісіне араласып, жалмаңдайды. Мен ондай ғой. Иә, ондай емеспін ба? Иә, ондай емеспін. Мақұл, онда қош. Жалпылама қойылатын сұрақтарға жауап бердік деп ойлаймын, иә, солай ғой, иә. Иә. Еркештің ән шығару, әнді хит қылудың өзінің стратегиясы бар. Білуімше, иә? Ол менің стратегиям емес, аға. Аха. Сөйтіп сол көзің әдемі демо жазып отамыз, сосын бауырым бар, Ұлан деген. Сол тұрады, давай мынаны жазайық та, спид ап деген бар ғой, көзің әдемі деп тездетсейді. Сондай қылып істеп береді да, салып жібереді менің телефонымнан. Келесі күні әбет те келеді да, мына қара дейді да, қарасам уже 10,000-нан аса адам использует звук. Есіңізде ма, сол күні кешке мен сізді заправкада көрдім ғой, білесіз бе? Сол күні кешке заправкада көрдім да, Марат аға айтам, бір әнім жақсы таралып жатыр, соған бір видео түсіруге әрекет жасап жүредік деп. Сол... Сондай? Ван тогда. Ван тогда. Десек те мінекі әндері талай көрерменді қуантып жүр қазіргі таңда. Қызық премияда болды әнімен. Иә, талай көрермен тамсанып комментарий жазды. Мен оның алдында басқа әншілерге ән шығаратын едім ғой. Негізі хит болған әндерім бар ел арасында. Қандаймыз? Мысалға. Әділет Жауғашардың кісілер білетін шығар. Келін болатын қыз іздеймін, өзгеге өзіме де сүйгізбеймін. Саусағына сақина таққанша, саусағымның ұшында тигізбеймін деген ән бар. Сосын Қуандық Рахымның әні бар. Ол емес, басқасы менікі де. Жоқ, сол менікі. Сосын Қуандық Рахымның әні бар. Сен көйлек мен ақ жейде мен, есімде кештер билеген, билеген қызды сүйгенім мен, сүйген қызға үйлі. Сонда сен сөзін жазып, аранжировкасын жасап бергенсің бе осы әнін? Ән жазым. Сөзін Рамазан бар ғой, Амантай. Аха. Үйде отырамыз да жазамыз ғой, ла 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 фор ле деп жазамыз да. Сосын Рамазанға айтамын, осыған тақырып тауып берші. Рамазан жазады. Сосын әншілерге гитарамен диктофонды қоямын, жазамын, әншілерге жіберемін. Әншілер тыңдайды да жауап бермейді. Арасында әйтеуір ол да бір рыбалық сияқты ғой, қармақ тастайсың, кім білініп қалады соны. Деген келіп қалған жаңағы әділетпен кім болып. Жоқ, оларға былай по-братски бердік қой.
Pabratski? Оларга мындай Pabratski қуандык. Pabratskiдин звугу кандай сонда жаңа? Кармак птиу болса, Pabratskiдики? Чиплок. Чиплок деп айта салайык. Алаңгасырдын өлеңи кайда? Бирок мен бир түшүнгөнүм, мен андай кылып жаза алмайт экен мен де. Отурып тупо ше. Мен обязательно өмүрүмдө бир окуя, бир деңе болу керек. Мен соган арнап жазам. Мисалы, көзүң адемини мен кызыма арнап жаздым. Әр бер жүресің, ау, жылап жатат, жылап жатат, күліп жатат. Сол кезде көзіне қарайсың, не көз өзіме тартқан әдемі я деп сөйтіп жүріп, кеткенде, ой, короче, же. Қызым деген ән бар, оны қызыма арнап жаздым. Жиза ғой енді. Солай шығарамын көбінесе әннің бәрін. Яғни болған оқиғалар желісімен, иә? Мысалға менде бір әнім болды, оны бірақ басқа әншіге беріп жібердім. Бір күні келіншегім сұрайды, сен маған дейін неше қызбен жүрдің дейді. Одан кейін енді өткенді қозғамай қояйық, енді айтпайық бұл әңгімені. Өткенді қозғамай қояйық, уайымдамайық болған бірдеңе. Сөзімді ұмытып қалыптырмын, солай жазғам. Сондай немен ғой менде көбінесе. Сол кезде ән от души шығады да. Яғни негізі бар ән, иә? Негізі бар, кез келген әннің негізі. Бәрекелді, керемет. Ал жалпы сен қызыңа арнаған әнің бар, әйеліңе арнаған әнің бар. Өзіңе арналған әндер бар ма? Өзіме арналған жоқ аға. Мүмкін шығарып жібере саласың. Жоқ, өзіме арнап ән шығарып ойланбаппын мен негізі. Бірақ негізі қолап көруге болады ғой, не істеп. Қолап көреміз бе? Көрейік, көрейік. Гитара бар ма? Гитара беріңіздер. Аха. Сіздер шапалақтаңыздар. Иә, сонымен өзі туралы әндер жинағы. Так, Еркеш туралы айтасың ба, қалай? Маған көбінесе жазады да, аға, андай мен ән айтып отқан кезде аузымды қатты ашпаймын ғой. Неге? Мен просто тісім қисық та. Соған маған комментарийдің астында бәрі жазады. Ақша тауып отырсың ғой, брекетке шеш, брекетке шеш деп та. Иә, сен неге кимейсің? Мен тақым, мен кигім келмейді, потому что маған стоматологым айтты да. Стоматологың демей ақ қойыңызшы, бір стоматология да. Иә, өйтіп бір стоматолог қарасып жүр. Иә. Сол айтты да, сіздің тістеріңіз сау деді да. Просто қисық деді. Ол тоже стоматолог па? Иә, жоқ. Андай не емес та. Ей, не. Ауру емес тістерің, тфай-тфай, шірмеген. Иә, иә. Просто, иә. Сосын айтты, менде ақыл тіс шықпаған екен. Қолым сынбаған, просто қисық. Ақыл тіс шықпаған ғой, мына жерде тұр әлі, етті бұзбаған. Айтады, қазір біз брекет қойып тастасақ, ертең ақыл тіс шығып қалса, брекеттің бәрін қайтадан қисайтып тастайды дейді. Лучше соны шыққанын күт дейді да, соны күтіп жүрмін ғой мен негізі. Сол тісіме арнап бір... Ай, шықпайды ау, мына логикамен ақыл тіс. Сол тісіме арнап бір... Давай, тіске арнаған ән. Әкеттік ау. Просто қайырма ғой. Қайырма, иә. Айтылып жүрген әнім әдемі, шаршамай жүрген күшім әдемі. Брекет тағуға желание жоқ, қисық болса да тісім әдемі. Брекет тағуға желание жоқ, қисық болса да тісім әдемі. Болды. Осыдан кейін маған комментарийға не надо вот это вот. Иә. Тем более желание дегенді екке бөліп айтып отыр. Жела, не. Барынша енді. Жела, не. Қисық болса да тісім әдемі десе. Сосын мынадай ән бар, короче, мен бір күні жаңағы Шадияр деген досым деп жатырмын ғой. Иә. Бір күні енді адам өмірі неше түрлі жағдай болады ғой. 40-тағы бір әйел адамға ғашық болған ғой. Досым жаңа ақын енді ол қазір иә сөйтіп жаңалық емес біздің елде так сөйтіп көп ондай әріптестерім бар сөйтіп маған айтады ғой маған айтады осыған бір ән шығарып берші просто өзіме дейді о менің ұмытпасым қоштасу көңіліңді суытпасын өзіңмен мәңгі бірге болар едім просто қырықтасың, қырықтасың, өзіңмен мәңгі бірге болар едім. Просто сен қырықтасың, қырықтасың. Не деген? Осы. Не деген? Сосын адам бар. Сіздер қазір не, баяғыда ютубымыз хабарға кіріп кеттіңіздер ғой да? Қазір де хабардамыз. Сол енді баяғыда енді неде болдыңыздар ғой ютубта. Ютубта болдық, қазіргі таңда хабар арнасындамыз, ютубтамыз.
Хабарға береке боп келдің, хабарға мереке боп келдің. Қызықтаймсым мені. Болмасын шуайым қайғы, рейтинг болсыншы әрдайым. Фонес, амфрон, лэмфрон. Фонес, амфрон, лэмфрон. Импровизация вопроса, әлі білмедің. Былай, атак басы әдемі ғой, да? Қызықтаймсым менің. Қызықтаймсым мені. Браво! А бұл плагиат өлең бе? Өзімдікі, өзімдікі. А бірақ өзімдікі ма? Мен өзім әндерім сөзімді өзгертіп беріп отырмын. А, жарайды онда. Керемет, қошемет әрігазы, Еркеш. На, нені тағы айтатын әндерің бар ма? Ондай пока жоқ, аға. Ертең келесіде дайындалып келем. Келесіде шақырып, уже намекті так етіп отырмын ода. Біздің әріптесіміз бізбен бірге бастаған негізі теледидарды, қателеспесем, е? Сіздер ол кезде мәссағандасыздар. Мен өзі Айгөлектемін, сол баяда. 2005 жылы? 2009, е. Сақталып қалғанда сол күйді тура біз сияқты. Тұр енді біздің тұр деген, ертең 40-қа келсең де Айгөлек болып жүре беретін сияқтысың. Мен баяда студенттер сарайында, ол кезде студентім өзімше бір. Бір қызбен, биші қызбен танысайыншы деп тұрмын ғой енді. Бір коридорда киініп алғам, жаңағыдай бір подарқым бар өзімше. Репетиция кезінде ұнап жүр да енді қолыма бір шоколад алдым да өзімше. Кеттік сөйлесіп қайтайық деп, сөйлесіп қайтайық деп, коридорда тұрмыз, сөйлесіп жатырық. Бір кезде ана қыз уже мен әңгімелесіп кеткеннен кейін бір өзінше бір жігітке қарап кетіп, уже жайлап-жайлап не істеп жатыр да енді әңгімеге кіріп жатыр. О, күшті, әдемі әңгіме қызып келе жатыр деп мен де жайлап айтып жатырмын. Е, вот в академию учусь деп әңгіме орысша бар орысшамды айтып қоямын ғой, эстрадный вокал деп қоясың ғой. Сөйтіп бір кезде мына қапталдан Айгүл Иманбаева апайым кіреді ғой енді. Ол кісі мені Айгүлектің кезінен біледі. Кіріп келді. Окусина попасен, кусяна попасен дейді ғой короче. Ана жерде абыройдың бәрі кетті. Ана қыз бүйтіп күліп тұрған қыз. Бетті, разворотылды, басты ғой. Шоколадты алып алды бірақ. Шоколадты алып алды бірақ. Содан кейін ана қыз академияда көрсе қасымнан бүйтіп өтіп кетеді ғой, бүйтіп ше. Пацан деген сияқты көзбен. Қазір ол қыз бар ма? Білмеймін. Мен қазір басқа қыздарға қарамаймын. Мен қазір. Есімі кім ол қыз? Я даже не помню. Мына бағдарламаның келіншегі жосқа қарайтын сияқты ғой. Барлық жағынан кәдімгі защита қойып алған ғой уже. Мен дәл қазір ана камераға қарап сол академияда сен менсінбей кеткен, бірақ шоколадты қойнына қыстырып кеткен. Теперь смотри, как кеме стал деп қоясың ғой. Міне, көрдің бе? Қазір де сенің атың да есіңде жоқ. Айгүл апай, рахмет сізге. Иә, сол кезде аман алып қалғаныңызға. Сондай, ну ладно тогда. Ана шоколад жеп семіріп кеткен шығар ол қызға. Білмеймін, вообще неинтересно. Мен қазір вообще мен әйеліме өзім мен келіншегіме адал сондай семейнен жігітпін ғой қазір. По-моему, келіншегім. Мен еще келіншегім жасырмаймын, мен айтамын, келіншегім бар деймін. Өйткені мен жасыратындай ондай бір не емеспін ғой. Қайрат Нұртас емеспін. Қайрат Нұртас емеспін ғой, иә, сосын сол. По-моему, ұрат мынаны келіншегі. Жұсқы ортпаған ғой. Бірде келе салып содан бастады. Былай істе, егер бір знак болып білдір былай. Бүйтсең. Спасите. Қарат, немалчи кезетке хабарласамыз. Мен, короче, бүгін қорықпаймын, әзілдей берем, өтсін, өтпесін. Ашылып отыр байқадыңыз. Арнайы дайындалғансың ғой, сонда. Е, арнайы дегенде, бәріне дайындалып келдім ғой мен. Кез келген эфир ол өзіңді көрерменге басқа жағынан таныстыру. Мысалы, көбісі мені лирикалық ән айтады, өмір солай жаңағыдай серьезно жүреді деп ойлайды. Негізі мен өмірде жыбырлақпын ғой, білесіздер ғой, приколстап жүре беремін. Иә, өмір жыбырлап жүресің, иә. Иә, сол. Негізі дайындалып келгені. Дайындалып келген, иә, шынымен. Бұның тіпті қалай дайындалғанын білеміз біз. Қалай дайындалғанын жалпы бәріміз бірге неге көрмеске? Неге көрмеске? Негізінде біздің досымыз, негізінде Еркештің досы, сөйтіп
kalay dayındalganın jasırın tsırdı tsırıp algan eken. Osa tsırımge deyin bir gün burun üyde dostlarmen dayındalgan. Kurik birinci üzündü. Ne git gülüp de oturdu soğan ara jazamız. Ne git gülüp? Обычно просто, если обычно кинг пилит, то есть она и пудр пэт, то есть обычно просто кинг пилит. Женщина, ты взял, что она кинг пилит. Часы не видим, не знаю. Действительно, много проблем с ним. Часы не видим. Не так не говорит, что? Я же не говорю, что? Борис, как все из меня. Вот, пикиша. Вот, пикиша, какал пилит. Сайка, адам емес екенсің, бар ба? Сен де солсың, отыр ғой, не қара, бітті на. Алда өспірейді ақша емейді десе. Ал, кеттік, ал, қақалайық. Аға ол андай ғой. Күлік, кәні күлдір бізді. Жоқ, күлдіргенде қалай, аға ол деген енді. Қақалған кезде. Деп күлік кәні, ал. Аға ол андай ғой. Қандай ғой? Юморист болып, бол көрінгім келет деп, өз өзімді ақтап алып тұрмын ғой мен. Жоқ, айша, үш андай ғып айтқан ғой. Апат беке шаққа. Жүрген жерінде. Айыр жүрген адамдарға ұқсап кәр. Ал күлік. Кемеке бәріміз бірге. Құрметті достар, бұрын соңда қызық таймыса болмаған жағдай. Марат пен Кеша қақалып күледі. Қақалып күледі, Еркеш Хасен қақалдырып күлдіреді. Андай ғой, мен тұрсу ғой, басты ниет. Қақалып күлетінде қылу керек қой дедім. Бірақ мен қылам деген жоқ ғой. Қылам десем, әңгіме жоқ. Басынан видеоны. Қылам деген жоқ, ниет деген сөз бар ма ішінде? Ниет емес, қақалатындай істеу керек дедім. Қақалатындай істеу керек деп айтты ма? Давай көрейік ішкені. Бірақ істей алмай отқан жоқпын ба, не қылдайсыңдар маған? Жоқ, қоя тұр, қоя тұр. Қойшы жаңағы жерде. Өзімді юморист қылып сезінгім келеді дедім, примерно сезінгім келіп отыр ғой. Жасыл костюм кимеймін дедің, жасыл костюм киіп отырсың ғой сен қазір. Сол жерден авария болып отырсың ғой. Жоқ. Ниетті көрейікші, ниетін басынан тағы бір көргім келіп отыр. Бар бар ғой, вообще бар ғой, Ұлан мен Сайка бар ғой, вообще адам емес екенсің. Ұлан мен Сайка өте пәк адамдар ғой. Сендер де бар ғой, жолаушы. Так тыныш. Юморист қылып сезінгім келіп отыр. Даже күлгімізді салып берді. Кәне әзілдесін. Бұрын соңда қызықтаймыз ау. Ашу маған. Күлеміз қазір. Кәне. Қаны кей. Аға, күлетінде қыл керек дедім. Тығылып тұрайыншы мен. Қатты әзілбей, тек кетпесін. Менің деген көрмесін. Жа, ең бастысы ниет. Ниет. Мен ойым андай ғой. Бағдарламаға келгесін, басқа адамдар ұқсап, скучный андай. Иә, оқушы Еркеш қандай болды? Біз баяғыда деп андай ыңғайсыз андай онша емес интервью болған қалаған жоқпын да. Ойладым, барынша жертва болып барам дедім. Күлема, күлем. Күлдіртем ба, көтпей қалам. Ана отырсың, жертва емес. А, бізді жертва қылуға келген адам отырсың ғой. Юморист шо жа. Марат мен Кеша қақал. Бар ба. Мен бір түсінгенім, бұл бағдарламадан түсінгенім, администратор мен директорды ауыстыру керек екен. Ауыстыру керек екен аға. Оларға сені ауыстыру керек қой бағаудың. Ну, или так. Или так. Так, қазір мен бірдеңе айтайын. Так. Беркут таған шақырайын деп жатқан жоқсыздар ма жақын арада? Не болып қалды? Саян бар ғой директорым. Иә. Беркут ағаның да директоры. Сол камераға айтайын. Айбек аға, Саян көзінше артық ауыз әңгіме айтпаңыз. Әңгіме таситыны бар екен. Соның жертвасы болып отырмын. Сол ойшым барынша. Беркут мырза, қағалып күлгіңіз келсе, деп күлемін десеңіз. Маған хабарласыңыз аға. Хабарласыңыз мінекей. Қа, бұйырса курс ашайын деп отырмын. Қош бәттеріңіз, Еркеш Хасен негізінде бүгін барынша ашылып отыр, достары бізге көмектесті. Керек хабарласты. Құшты, мен ондай түсінем аға. Әдемі әзіл болды, әдемі ұсталған сияқты. Ұсталдым, әңгі жоқ. Мен алдандым. Келесі де енді жан-жағына қарап жүресің.
Sen korağa girdin. Ya Mart ben Kesha degenimiz bir dev orağa. Sahna barıp. Белые розы терпят кембиалаган. Керемет. Я өте кең пейіл, ақ жарқын көңілді Еркеш Хасен бүгін бізде қысықтаймыз да қонақта. Ойын бар. Ол ойынның аты «Су жаңа ойын». Немесе «Енді бізге керек су». Ошым қаз қақаласын деш. Қақалайын деп тұрсын ғой мені. Дәл өзі қақалатын микрофон. Ендіше реквизит сахнаға бізде сахна төріне шығар. Шапақтаңыз бе кетті. Кезде су, онда неге бәрі айтпай, оман негізге хай, үйге қайтсай су. Жалғастырамыз. Шарттар оп-оңай. Мінекей, мына жерден караоке ретінде әннің сөздері шығады. Әннің сөздері тоқтап қалған кезде сөздерін жалғастырып кетіп керексің. Егер сөздерін ұмытып қалсаң, білмесең, мына микрофоннан бетіңе су шашырайды. Я. До конца задний жоқ. Кеттік ендіше алғашқы ән. Калифорния қар. Барып суық түнде қалғанда жылытатын адамыңды арманда дөңгеленген ғаламшардың жасаймын қардан да өкпелетсем кешіренді өзгерме шын бақыт тол бұйырады төзгенге таңдағаным ұстай алса қасыңда таңдайтын Мәжірде күлі керек біз қоғымыз қақалды. Деген, осы жер ғой. Мен қақалып атырмын. Ал души қақалып атырмын. Просто көрсетпей тұрым тұрым мен. Қалай болып атыр? Судың дәмі қалай екен? Сәл андай екен. Қандай дәмі бар ма? Куртканың дәмі шығып атыр ма? Китайский аяқ киім дәмі шығып атыр. Мінекей, Еркеш Хасен... Китайский аяқ киімнің дәмін көрген. Еркеш Хасен 6-шы классқа дейін китайский аяқ киім жеген. Мен андай сразу өтіп істеген жоқ. Мен де кәдімгі базардан киіндім, мойындаймын, оны жасырмаймын. Базардан киіндім, оның несі бар ұялды. Жоқ, тоқта. Китайский аяқ киімнің дәмінің базардан киінгенге не қатысы бар оның? Иісі шығып тұрады ғой. Сен оны бүйтіп, мына аяқ киім қанша? Ааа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 a Ештеңе де ойдан шығарылмаған мен жазған жырлар мен жазған да бар ән мен жазған ән сенсіз мен жаным түссіз боялмаған саған деген сегіз ешкіз боялмаған ондай сөз жоқ боялмаған қайырмаса Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең Қазіргі жолменен жүрмесең Мені де мүлдем сен сүймесең Арманым! Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең Өзіңнің жолына жүрмесең Мені де мүлдем сен сүймесең Негізі айтып шықты, айтып шықты, бәрекелді, сәл-сәл бір жерінде. Сөзім ұмытып қалды. Сөзім ұмытып қалды. Жездемін ұят болды.
Жездемден ұят болды. Аа, жездеңнен ұят болды. Біздің ауылдың қызын алып жатқан. Иә, иә, иә. Бұл ешқандай прикол емес. Мен жездем ұрайым не? Мен мақтан тұтам. Сонда жездем барына. Апам Ақтөбенікі. Екеуміз бір топырақтан шыққанбыз. Оның несі бар? Оны ешкім ойлап жатқан жоқ қой жақта. Ешкім саған қосылған жоқ. Ар жақта ойлайды волейбол білемін. Қай жақта? Жоқ, ар жақта қай жақта? Мына экран ар бетінде келемін. Жоқ, камера ертең мынаны TikTok-қа қиып салады. Олардың барлығы мынаны көріп, деп күліп отыр ғой. Уақыт жоқ оларда. Мен келген, мен келгелі қызық болып отыр ма? Да. Бұларға андай кішкене осылай өтпей жатқан әншілерді қолдап қойыңыздар деп айтып сұрап қойғанбыз басында. Сол үшін бұлар ү деп отырсы, өзінше бардым жарып тастадым деп жүр бәрі. Айтам, бәрін айтам, ү деп күлдірдім. Қалай болды сен? Белгілер азеттер өткен би алаңын. Сонымен құрмет достар жалғастырайық. Келесі ән орда ғашықсың ба? Сөзін ұмыт қалсаң бірден қадаласың. Кеттік. Көзіңді алмай. Басынан, басынан, басынан. Еще раз, еще раз. Сначала. Жанарыңнан көзіңді алмай. Бір үмітпен қарадың ай. Айтшы маған, мен саған ұнадым ба? Қақалу деген осы. Міне, қақалу деген осы. Бәрекелді, керемет айтып шықты. Мен ойымша оп оңай ән, бұл әнді барлығы біледі. Иә, барлығы, мәй, зүш. Айта алмайтын әнін? Қазір айта алмайтын әнін? Ау? Кью-попты айта алмайды? Кью-попты айта алмайды. Вызып тастады. Кәні алды ба, кью-попты айтшы. Айтшы өзің ошы. Саған қалай айта алам ба? Саған қалай айта алам. Жоқ, ол оңай ғой. Екі аяғы май таван, давай, давай, давай. Ой! Мына жер ғой. Болды, бұдан кейін. Асқан әзіл болмайды. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Қиналып жүрсің, ақшадан бәрің. Белер азы бір өткен бейел. Пока, пока, майтабандарың лидирует. Және тағы бір ән осы кештің сүйікті әні десек те болады. Бірақ Еркештің жек көретін әні оның сөзі бойынша. Белые розы, кетті! Қазалы Раушан, кетті! Белые розы, дербеткен бей алаңы. Шатунов сүйген ол қыздар ғиял әлі. Ал менің нары фораны қызыл Раушан. Нары қызыл Раушан. Жанымды белі қаула қызыл Раушан. Ұлан ғасыр, өшіңді алдық. Мәнеке. Өшіміз қолынды менің. Олдан өшті мен әндерім білмейді жүр. Өзіңмен бірге мачал қысабын әке болмадың ба? Айтқан. Ақыр осындай болатын. Келесі, сонымен соңғы нұсқа кеттік. Ооо, 91. Ойба.
Кеттік. Сатып от, жыртқаның соншалықты су-су болып тұрғысы басын. Кеттік. Бір ауыз сөзің маған айтқан сенің орындалмай қалған кездері болмаған жетер төзім еркелетіп келдім сені құшағымда Ne kalaydın da kalmaydın da talay kıldım bırak tapmadım gönlünde alayda kımbat satlara kalıp kalakattan bağdıktan koymay koymay oynay şarşattın kendi senin minizi günaydı bırak suran ıslar koyma simaydı o şaraydı tek senin için en üzme kosa bu gülerim silayın ne degim ben değilim ait başlık жаттап алған ғой, көрдіңіздер ғой, текст жоғары қарай. Мен андай адам, мен 91 творчествосын өте қатты жақсы көремін. Андай адамдар бар, которые бірдеңе там, анау-мынау дейді ғой. Мен еңбек деген нәрсені жақсы көремін, сондықтан тыңдаймын, жаттап аламын. Барлық качественный музыка істеп жүрген жігіттерге екі қолыммен респект. Тамаша. Керемет, керемет. Мынау енді нүктесі болды енді, иә? Нүктесі болды, иә. Эзидің орнына барып десең, давай, давай. Еркеш Хасен. Шабақтарыңыз. Талантты Еркеш Хасен. Осындай ерекше көңілің үшін көп рахмет. Саған шығармашылығында тек қана табыс тілейміз. Хиттен хит шығара бер. Рахмет, үлкен рахмет. Сіздерге шақырғандарыңызға рахмет. Аға, кешіріңіз, алдыңызға түсіп кеттім, айып етпеңіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Күшті, андай кән демалып, көрермендермен бірге қақалып күліп жаңағы. Күшті сезімге бөленіп жатырмыз. Жалпы құрметті достар, құрметті қызықтаймыз бағдарламасына келетін кейбір қонақтар келсеңіздер, осы Еркеш Хасен сияқты ашық көңілмен келіңіздерші. Не деген? Шын ниетпен көтеріңкі көңіл күймен. Мінекей осындай көңілмен келсеңіздер, бағдарламам барлығы осындай деңгейде өтеді. Еркеш Хасен, қызықтаймыз бағдарламасына құрметті достар. Сіздерге сіздерге рахмет, шақырып, еліп, ескеріп жатқандарыңызға. Енді шын айтам, мен бұл бағдарламаға келу үшін, енді менде өзімде бір план болды, годовой план. Мен Алла қаласа, осы жылы, осы бағдарламаларға бару керекпін деп, бүгін қызықтаймызға келіп отырмын. Сонымен мен өзіме берген тапсырмамды абыроймен Аллаға шүкір орындадым. Шақырып тұрсаңыздар, мен андай не істемеймін, келіп, ұят болады, бірдеңе демеймін. Мен қалай барым, солай барымын. Күлем ба, күлем, ойнайым ба, ойнайым. Су шашып, ұрсаңыздар болады мен, ыңғайлы қонақпын ғой. Ұрсаңыздар болады деген басында айтып қою керек еді. Ыңғайлы қонақпын. Ендеше келесі жолы Еркеш Хасенді күтетін боламыз. Ал дәл қазір Еркеш Хасеннің орындауында керемет ән. Еркеш Хасен, Қазақ Таймс! Қызық-қызық, мәкемен ерекемен бірге өте қызық. Жаратқан сені бізге тым ерекше сый қылып берді. Өзіңнен бірге несібе берекен үйіліп келді. Бақытым байлық жалғыз өзің ғана жүрегімдек қарашығым көзімдегі сен келіп жақсылық толып біздің өмір өзгерді атана бақыты бөледің сезімдерге бізді осының бәрін әнге салып айтар кезі келді
asılım kızım benim. İyi bereke bab geldim, İyi bereke bab indim. Günüm kızım benim. Bulmasın şu ayım kaygım, Akin sen o ayım kaydı. Жанашырлықты бір өзіңе қара Сезім ұлғайды және арадағы жылы махаба Бақытымыз сенсің қымба Үйге береке боп келдің Үйге мереке боп ендің Күлім қызым менің Asın şu ayım kaygın, Akin sen o ayım daydı. Akıllı bolayım, akıllı bolayım. Сонымен құрмет достар, кешіміз жалғасуда. Дәл қазір сахнада елімізде талай іс-шараларда орындалып жүрген хит әннің орындаушысын шақырғымыз келіп отыр. Ендеше қарсы алыңыздар сахнада Еркебұлан Құмаров, Жылтыр көйлек. Жігіттер, рахмет, стоп. Ну, енді жылтыр көйлек. Кім бар сонда? Бұл Әміре бауырымыздың әні жылтыр көйлек. А, сіздің әніңіз бе? Менікі басқаша жылтырайды. А, сіздікі басқаша жылтырай ма? Онда қайттан жариялау керек. Құрмет достар, сахнада Еркебұлан Құмаров көйлек туралы ән. Кетті. Үстіңді қара көйлек, қазақша шала сөйле. Жүрегім тұрды сүйде. Жо, менікі жылтыр көйлек қо. А, үш ырысы бар ма? А. Все. Тағы бір көрейік. Еркебұлан Құмаров көйлек туралы ән. Сенің күлгін көйлегін, талшыбықтай бойыңа жарасады. Жо, рахмет, рахмет. Бұл не емес пе? Бұл күлгін көйлек. Не деген көйлекке қанағаты жоқ адам едің? Сонымен тағы бір рет Еркебұлан Құмаров көйлек туралы тағы бір ән. Кеттік. Ах, көйлек қызыл ішпеді. Бұл да емес. Бұл да емес. Енді бір хабар жазыңыздар, енді шығатын сияқты. Енді шыға ма? Жақындап қалдық па? Жақындап қалдық па? Жақындап қалдық. Жалпы қанша көйлек туралы ән бар біздің эстрадада? Білмеймін, көбейіп кетті қазір. Жылтырдың өзі үшеуі бар екен, а? Тағы рет көрейік, Еркебұлан Құмаров көйлек. Қарсаңыз. Ақ көйлек киген, көк көйлек киген құрбыларымда бар. Бар дәулет деген, бір дәулет деген. Ол да емес пе? Негізі ол әнді осы көрермендер хабарлау керек сияқты менше. Жылтыр көйлек деп сол кезде қосылатын сияқты. Қандай, қандай? Жылтыр көйлек. Қалай прям түрді тыржик деп айту керек пе сонда? Жылтыр көйлек. Қандай екен, қандай ән айтып көрейікші кәні бірге. Бір, екі, үш. Жылтыр көйлек. Еркебұлан Құмаров жылтыр көйлек. Аппақ көйлек, аппақ.
рахмет. Келеді, келеді. Олай емес па? Мынау сенің әнің ғой. Менікі, мен бірақ бұл жерге жылтыр көйлекті алып келдім негізі. А мынау сынайыншы? Бұл енді аппақ көйлек деп айтып тұр ғой. Аппақ көйлек. Бұл аппақ көйлек. Цвет-цвет мен бөліп алғансың ба? Мен де сондай бәрін бөліп алғам ғой. Бірақ өзім бүгін көйлек кимей келіппін енді. Сосын шығар мүмкін қосылмай айтқанда. Ол ақ көйлек киген кезде жылтырды айтады, жылтырды киген кезде ақты айтады деп жоқ. Көйлек туралы айтады, бірақ көйлек жоқ. Иә. Ендеше құрметті достар, дәл қазір сахнада от болады. Қарсы алыңыздар. Еркебұлан Құмаров, жылтыр көйлек. Бір тойдың сен үшін құдаша мұдны болдым, мұдны болды. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйлек, жарасып үстіңе құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Жай ғана сөйле, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Сөзімнің қысқасы я тебя люблю. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Құдаша оңаша сөзім бар саған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйлек, жарасып үстіңе құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған. Құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Жай